президент Жоғары сот кеңесінің төрағасы денис шипты қабылдады ол былтырғы жұмыс қорытындысымен еліміздегі судьялар корпусы туралы мәлімет берді денис шиптың сөзінше қабылданған шаралар нәтижесінде судьялық қызметке ұсынылған адамдар саны сот жүйесінен кеткен қазылардан асып түскен сот жүйесіне нақты сала мамандарын тарту үшін алғаш шет заңгерлер арасында конкурс өткізілді оның жеңімпаздары аудандық деңгейді айналып өтіп бірден облыстық сотқа судья бола алады соңында мемлекет басшысы сот жүйесіндегі реформаларды сапалы жүзеге асыруға жеттігін атап өтті